بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ثم ما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته өткен сабақта жаңадан кітап бастаған едік фиқ негіздер деген сабақтан яғни усулул фиқ болмағандарға қысқаша таныстырып кетейін усулул фиқ дегеніміз бұл Абу Ханифа секілді үлкен мучтахид ғалымдар Құран хадистен қалай үкім шығарған соның тәсілдерін соның ережелерін соның жолдарын үйретеді аят пен аят қайшы келсе бір-біріне мағынасы хадис пен хадис немесе хадис пен аят бір-біріне мағынасы қайшы келіп тұрса қалай алады сол былайша айтқанда біз фиқты өтіп шықтық қой фиқты өтіп шыққанда мына ханафи мазғабында мынандай мәселе парыз дейміз ал дәрет алғанда бастың төрттен бірінен парыз дейміз немен бекітті соның дәлелдерін қалай шығарды соның жолын үйретеді имам шафиғиде бір кішкентай бір тисе болды парызы жетеді дейді абу ханифа жоқ төрттен бірі дейді осы үкімдерді қалай шығарды құран хадисте неге сүйенді соның жолын үйретеді бұл усулул фиқ деген пән ол және айтып кеттік усулул фиқты ғалымдары шариғатты бекіткенде ғалымдар төрт негізге сүйенген төрт дәлел бұл бірінші құран екінші сүннет хадистер үшінші ижма бүкіл ғалымдар бір замандағы ғалымдар бір ауыздан бір пәтуаға келісуі төртіншісі иштихат бұл жеке дара біреудің пәтуасы болуы мүмкін оған мужтахид ғалымында оған барлық ғалымдар бірдей келісе бермеген ижмақ дәрежесіне көтерілмеген осы төртеуі бізге дәлел ретінде жататындығына дәлелдер келтірді құран хадистен ақли және жаңағы амалмен сахабалардың амалдарымен болған енді бұның несі дейді ғауаятул хазил ғилм бұл мақсаты не усулул фиқ деген ілімнің мақсаты не десек бұл үкімдерді жалпылай дәлелдерден қалай шығарды соны үйрену дейді білу бізге усулул фиқ оқып алып усулул фиқ оқып алып үкім шығара бер деген сөз емес мужтахид болып кетесің сен осыны оқып құран хадистен үкім шығара бер деген сөз емес біз сол бұрынғы ғалымдар қалай шығарды соның жолдарын бізге көрсетеді қалай шығарды қандай ережелерге сүйенді қандай аят қандай хадистерге сүйенді соны үйрететін ілім құран хадистен үкім шығаруды жолын үйретеді енді бұның хикметіне де даналығыне де мұқтаждығыне де бұл ілімнің керегіне мысалы керегіне дейтін болсақ өйткені дейді мұсылман адам шариғатқа бұйырылған ғой амал қылып шариғатпен жүруге бұйырылған ал пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламнан кейін дейді уақыт өте келе шариғатқа амал қылу ауырлай бастады дейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам кезінде пайғамбарымыздан келіп сұрап алатын еді бір мәселе туындаса жаңадан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламнан сұрайды аят болса аятты айтады аят болмаса пайғамбарымыз өзінің сөзін айтады сонымен құранмен сунамен бекітіліп жүрген еді кейін пайғамбарымыз қайтыс болғаннан кейін сахабалардың арасында кейін табиғиндардың арасында әртүрлі пікірлер пайда болып кейін өтеміз мына фиқтың өзінде де білеміз сахабалардың өзінде араларында әртүрлі пікірталастар болып кететін әртүрлі пікірде болып кететін өйткені жаңағы хадиспен құранмен бекітілмеген мәселе болғандықтан сондай әртүрлі сол былайша айтқанда уақыт өте келе осы бір құран әркім әртүрлі аят хадисті алып әркім өздерінше жағаны дәлел тұтып әртүрлі болып жатқан кезінде бұл уақыттың талабы дейді бір жүйе керек болды дейді құран хадис жалғыз болғандықтан мұсылмандар құран хадисті ұстанамыз деп бөлініп кетпес үшін ол құран хадистен шығатын үкімдерді бір жүйе керек болды бір жүйемен үкім шығатын бір жүйемен сөйтіп жаңадан мәселелер пайда болып жаңағы жүйе пайда болып кейін уақыт келе осы жүйе пайда болды дейді осы усулул фиқ пәні деп аталды дейді енді бұның үкімі кифая уәжіп дейді бұны оқу кифая уәжіп дейді яғни мысалы намаздар парыздар бөлінеді ғой
парыз ғайын, парыз кифая деп. Парыз ғайын дегеніміз барлығына орындау керек. Бес уақыт намаз секілді, ораза секілді. Парыз кифая дегеніміз ол жаназа намаз секілді. Бір адамдар шығып оқып қойса, қалғанның барлығының мойындарынан түсет. Усул фиқта солай, кифая уәжіптен дейді. Бүкіл мұсылмандарға усул фиқты оқу міндет емес. Араларынан жаңа ғылыммен айналысқан адамдар, тереңірек ғылыммен айналысып жүрген адам айналысса, бірнеше адам болды, ана халыққа усул фиқ жеткізетін адамдар айналысатын болса, қалған адамдардың мойнынан түсе береді. Және бұл парыз емес, уәжібат деген міндет, кифая болған міндеттерден дейді. Енді истимдат дейді, яғни истимдат дегеніміз, усул фиқты түсіну үшін ғалымдар қандай ілімдерді қолданған, қандай ілімге біз мұқтажбыз усулды түсіну үшін десек, үш түрлі жерде үкім келтіреді. Біріншісінде ғилмил кәләм. Ғилмил кәләмді бұл жерде ақида ілімін айтып жатыр. Яғни ақидаға сенбесен, сізге усул фиқты керек те қылмайсыз ғой, Құдайға сенбесеңіз. Дұрыс болмай атса ақидайы қойшы дейсің, Құранымды керегіне маған, хадисімді керегіне дейсің ғой мысалы. Яғни сондықтан бірінші ақиданы дұрыс істеу үшін, ұстанып түсіну үшін, бірінші Алланың барлығына, бірлігіне, Мұхаммад пайғамбарымыздың хақтығына, исламдың хақтығына бірінші сену керек. Сосын екіншісі, усул фиқ түсінетін екінші бір сүйене тұратын нәрсе, бұл араб тілі дейді. Усул фиқ енді мынау неден Құран хадистен шығатын үкімдерді білу үшін Құран хадис не болғандықтан, араб тілінде болғандықтан, араб тілінде білу керек қылады дейді усул фиқты оқитын адамға. Сонымен айналысатын адамға. Сосын үшіншісі ахкам шарғия дейді, фиқты білу керек біз. Усул фиқты оқып түсіну үшін бірінші фиқты оқып алу керек біз. Түсінікті? Фиқты білгеннен кейін барып, Абу Ханифалар рахматуллаһи алейхи солардың айтқандарын фиқтіні өтіп шықтық қой, мысалы, бір екі рет өтіп шықтық. Енді усул фиқты өткен кезінде адам бірден алдындағы фиқтан түсінбей отқан нәрселер орын-орнына келе қалады. Фиқта өткен мына мәселе мынау аятпен бекітілген екен ғой деп. Фиқты білмей тұрып бірден усул фиққа кірсе, ол қандай үкім, ол қай жерде айтылып еді, не үшін айтылып еді, не өтіп отқанымызды білмей қалар еді. Сондықтан фиқты алдын ала бірінші оқыған адам кейін усул фиқты оқыса түсінуге жеңіл болады. Енді тарихы. Усул фиқ қайда, қашан, қалай пайда болды десек, біріншіден дейді, Құран мен хадис бұл шариғаттың негізі екеніне ешқандай күмән жоқ. Ешқандай күмән жоқ. Шариғаттың негізгі жаңа дерек көзі, қайнар бұлағы шығып атқан бұл Құран мен сүннат екеніне ешқандай күмән жоқ. Осы усул фиқта Құран хадистен шығады. Түсінікті? Құран хадиске сүйенеді, Құран хадистен негіз алады. Бұл ережелер, Құран хадистен шығатын ережелердің негізі пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам кезінде бұл өз негізі салынған. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам хадистеріне сүйеніп отырсақ, бір жүйелік, бір негізге сүйеніп отырған. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам бірде айтқан хадисі, бірде ұстанған сенімі, кейін бір уақыт өте келе сенімі өзгеріп, басқа сенім болып кеткен жоқ. Бір басында айтып отқан шариғаты кейін өзгеріп, басқа кейбір үкімдер бар, Аллах тағала насих мансух қылған. Жоқ, оны айтып жатқан жоқ біз. Бұл жерде жалпы жаңағы адам өзін ұстанғанынан бас тартып, жалпы ұстанымынан бас тартып, сөйтіп өзгеруі ондай болған жоқ. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам басынан бастап аяғына дейін жеткізген, бізге жеткізген Құранында да, бүкіл хадистерінде де бір реттілік, бір жерден шығып жатырған бір реттілік бар. Сондықтан Құран хадисті ғалымдар кейін мынау усул фиқ пәні болсын, басқа пәні қауағиттер болсын, қарап отса, бір дерек көзден, бір жерден шығып жатқанына дәлел, мағыналар ауытқымайды. Қанша астарлап айтса да, негізі бір жерге келіп тіреле береді. Түсінікті ғой, иә? Сондықтан усул фиқтың бұл негізгі ережелері негізі Құран хадистен алып жатыр бастау дейді. Пайғамбарымызбен және сахабаларымызбен кезінде бұл негізін алды, бірақ уақыт өте келе бұл ақырындап шеңбері кеңейе бастады.
Усулі фиқтың. Басында бір аздап-аздап қана неде болған. Сөйтіп ақырындап-ақырындап парақшалардан кітаптар бола бастады. Сөйтіп бірнеше кітаптар жазыла бастады уақыт өте келе. Мысалы, сахабалар мен табиғиндардың арасында, сахабалар мен табиғиндардың арасында болған мүштахидтердің арасында да жағаны Құран мен хадистің аясында жаңағындай бір пікірлер болғандығы келеді. Жаңағы Құран хадисінің аясында бір ереже ұстанғандықтары жөнде. Енді бұл басында дейді, сахабалар мен табиғиндардың кезінде кітаптар болып, кітап күйінде болмаса да, сол сахабалар мен табиғиндардың ғалымдардың кеуделерінде болып бұл дейді. Ілім ретінде кеуделерінде болды. Кітапқа түспесе де кейіннен уақыт өте келе ол ақырындап кітапқа түсіп не істей бастады. Қазір мен жерде айтады, ең бірінші кім жазды, бізге қалай жеткендігін. Сөйтіп тілден, кеудеден тілге, тілден құлаққа сөйтіп-сөйтіп уақытпен келе берді дейді. Сөйтіп-сөйтіп ақырындап жағаны төрт имамның пайда болуымен, төрт имамның шәкірттері болуыменен бұл жаңағы ережелер ақырындап қағазға түсе бастады дейді. Табиғин атбағы табиғиндердің кезінде. Бұны ең бірінші негізі бір ереженің аздап болса да негізі бар. Бұл ережені ең бірінші былай шыққанда қағазға түсіріп жазған бір параққа. Бұл Пайғамбар мұсал сәлемнің екінші халифасы Омар радиаллаху анху болған. Абу Муса Ашғариді басқа өлкеге басқаруға жіберген. Дінді үйрету үшін, басқару үшін. Сол кезінде бір параққа жазып жіберген ережелер бар екен. Абу Муса, мынандай мәселе келсе, мынаны бүйт. Мынандай аят хадис былай кеп қалса, былай істе деп, жаған ереженің ең бастауғы негізгі ережелер бір беттік, ол мына кітапта келмейді. Басқа усулі фиқ кітаптарында кәдімгі қол жазба ретінде фотоға түсіріліп, сканерден өткізіп салынғаны бар. Бір бет жазған. Бүкіл усулі фиқ ғалымдары соған сүйенеді екен. Яғни Омар радиаллаху анхудың өзі усулді негізін салып кеткен адам дейді де. Негізін ең әуелгі неміз қағазға түсіріп. Яғни бұл негізі Құран мен хадисте болып отыр, негізі жаңа ережелер. Бірақ соны қағазға түсіріп бір бет болса да, қағазға түсіріп ең бірінші кітап болмаса да бір парақ ретінде болған оны Омар радиаллаху анху қағазға түсіріп Абу Мусаға жазғандығы. Ол сақталған дейді бүгін біздің күнге. Осы Омар радиаллаху анхуға жазылған парақшаға кейінгі бүкіл мүштахид ғалымдар соны негіз қылып алып отырып соған сүйенді барлығы дейді. Оны неден шығып кетпеген. Енді кітап қып ең бірінші жинаған дейді. Омар радиаллаху анхуның бір бет қана ғой, негізгі бір кейбір ережелер ғана толық қамтылмаған бір. Енді сол кітап ретінде барлық ережелері аздап болса да ішінде қамтылған кітап ретінде бұны жинақтап шыққан Абу Ханифа рахматуллаһи алейхи екі үлкен шәкірті Абу Юсуф пен Мухаммад дейді. Кітап қып шығарған. Ана кітап бір кітап қып жинақтаған жазып. Бірақ өкінішке орай бізге біздің күнге ол жетпеді дейді. Кітап сақталмады. Кейіннен қазіргі біздің күнге жеткен бұл имам Шафиғидің Рисаля деген кітап екен. Рисаля деп атаған сол ережелер, усулі фиқ. Ол кітап бірақ сақталып біздің күнге жеткен екен имам Шафиғидің жазған. Сондықтан ғалымдардың арасында шамалылай не жүрет, бір екі түрлі пікір жүрет. Бір ғалымдар жаңы ең бірінші усулі фиқты қағазға түсірген ол имам Шафиғи деп айтатын ғалымдар бар. Кітабы көрініп тұр, бар болғандықтан. Жоқ, кейбір ғалымдар жоқ, Мұхаммад пен Абу Юсуф жазған әуелде. Бірақ ол бізге жетпеді дейді. Енді бір деректерде бұндай кітап Абу Ханифаның өзінде де болған деп келінеді. Абу Ханифаның өзінде де бір ережелер кітабы болған, бізге жетпей алған. Ол енді ол пікір енді қатты емес. Белгілі пікір емес. Сондықтан негізгі не дұрысырағы бұл Мұхаммад пен Абу Юсуфтың жазғандығы, бірақ ол сақталмағандығы.
имам Шафии кейін жазған кітабы, бірақ ол бізге жеткен. Яғни ең бірінші кім десек, бұл Мұхаммад пен Абу Юсуптың жазған кітаптары. Енді мен жерде 16 түрлі араб тілінде баспадан шыққан сол Ханафи мазғабында Усулу фиқ жазған ғалымдар бар емес, анау сол табиғин жақтан бастап келе жатқан сон атақты деген 16 кітапты мен жерде келтіреді. Оны енді керек емес шығар, сіздер бұл арабша не?